Физкульт-привет! Мы снова в эфире! Поздравляю всех! Ведь сегодня стартует турнир «Я чемпион!» А это значит, наша игра продолжается! Кто чемпион? Арма Ардақтағайын, спорт сүйер қауым, біз сіздермен мен чемпион. Балалар спорт ойында қайта қауышып отырмыз. Бүгін бірінші ойын, бірді 8 финалы. Бүгін сайысатын командалармен таныс болыңыздар. Ақжар ауданының Салауат Торпақ командасы мен Қызылжар ауданының Бәйтерек командалары мықты анықтама. Дорогие телезрители, рядом со мною команда Бәйтерек, встречаем их! Ребята, кто сегодня победит? Наша команда состоит из спортсменов, которые занимаются тремя видами спорта. Это бокс, жетпежек и волейбол. В составе нашей команды есть кандидаты в мастера спорта, есть спортсмены-разрядники. Это дети, которые именно мечтают сделать карьеру в спорте. Ну и их соперник – команда «Салауты-Урбак». Встречаем! Ребята, кто чемпион? Наша команда настроена на победу, так как команда является серебряным призером прошлого сезона. Надеемся победить в турнире. И давайте познакомимся с нашими сегодняшними игроками. Команда «Бәйтерек». Их соперник – команда «Салауты-Урбак». И, конечно же, бригада арбитров. Главный судья соревнований Михаил Дедов. Судьи на площадке. Ольга Потошкина, Ксения Шалькина, Мейрамбек Утенов, Антон Сурнин. Между собой приветствую. Орешка, остается на дорожках, орел меняется. Орешка, остаетесь на своих дорожках. Фотографии. Выходить первыми на спортивную площадку турнира – это волнительно и почетно. Сегодня эти команды будут бороться за место в четвертьфинале. И кто из них продолжит борьбу – вот вопрос. Ответ на который мы обязательно узнаем в конце сегодняшней игры. Давай, пошли, пошли, пошли. Пошли. Следующий. Давай. Пошли, пошли. Удачи. Судьи. Кто чемпион? Я чемпион. Бізде ешқандай үрей ештеме жоқ, өйткені біз жақсы дайындалдық. Бізге, мен өзі тренеріме қатты қуанамын. Бізді қатты күштеп, бізді жаттықтырды. Біз оған дайынбыз. Бізге ештеңе кедергі емес. Өзіміздің күшімізді жинап, бәріміз тұрсақ жеңеміз. Ну что же, стартовать, так стартовать. Есть у нас одна такая скоростная эстафета, многоборья. Вот с нее-то мы и начнем. Поехали, побежали, полетели! Судьи готовы, команды готовы, по свистку. Құрметті көрермендер, әне-міне дегенше біздің алғашқы жұбымызда
сынаққа кірісіп кетті. Алғашқы сайыс көп сайыс деп аталады. Дәл қазір жарыс жолында Қызыл Жидеде Қызылжар ауданының өкілдері Бәйтерек командасы мен Ақжар ауданының өкілдері Салауатты ұрпақ командалары мақтан анықтауда. Әрине, бұл кездесуде фаворит кім деген сұрақ туындары. Бұл жұптың фавориты Салауатты ұрпақ дер едім. Неге? Өткені олар өткен маусымның, яғни өткен облыстық кезеңнің күміс жүлдегерлері атанған болатын. Ал Қызылжар ауданынан келіп отырған Бәйтерек құрамасы болса, бұл сайысқа енді ғана келген команда, яғни дебютант деп атайды ондайдан. Жарыс өте қызу өтіп жатыр. Кімнің алда келе жатқан дөп басып айту қиын, бірмен бірі озып тепетең жүріп келе жатыр. Мінекей Қызылжар ауданының келген үшінші нөмірдегі қызымыз алғаш тұтылып шыққан болатын дегенмен де Салауатты ұрпақ өзінің басымдықтарын айқындай түскен секілді. Иә, бір кісіге де болса Салауатты ұрпақ басым секілді. Мінекей үшінші нөмірдегі Ақжар ауданының өкілі Сақинаны айналдыра артқа қайтып келе жатыр. Иә, мәре сызығын олар бірінші болып кесті. Ал Қызылжар ауданының ойыншылары болса әлі де асығар емес. Жанкүйерлер қызу қолдау үстінде. Мінекей соңғы ойыншысы келе жатыр. Емін еркін асықпай жетті мәре сызығын кесті. Мінекей алғашқы сайыс аяқталды. Первая эстафета позади, и вот можно сказать, что первая победа. Где-то вот эти первые драгоценные секунды вырвала команда Салауатты ұрпақ. Ребят, ну что, скажите, как вам первая эстафета? Все хорошо. Все хорошо, победите? Да. А может быть, победит команда Бытерек? Нет. Точно? Да. Мы чемпионы. Вы чемпионы? Да. В конкурсе многоборья победу одержала команда Салауатты ұрпақ. Три бонусных секунды в ее копилке. Мне кажется, этот сезон будет мощным. Салауатты ұрпақ, Бәйтерек, вперед, ребята! Давай! Біздің күшімізде бар нәрсені істей аламыз. 70-ке де жеткізуге болады, одан да асыруға болады, егер де өз-өзіңе сенетін болсаң. Менің ойымша. Менің ойымша, я себе, әрбір қыз үшін ол әртүрлі болады. Біз, менің ойымша, ол жерде, егер де адам өзіні дұрыс ұстаса, ол қиын емес деп ойлаймын. Ну, какая девчонка не мечтает победить в конкурсе «Скакалка»? Скажу больше, мечтают коллективами, чтобы не просто победить, а победить, так сказать, красиво, без запиночки! Судьи готовы. Команда готова. По свистку. Я құрметті көрермендер, біз екінші сайысқа да келіп жеттік. Екінші конкурсымыз ол «Скакалка» деп аталады. Мінекей дәл қазір Салауатты ұрпақ командасының бұрынғылары өздерінің мықты екендіктерін дәлелдеу үстінде. Жиырма үш рет секірді. Мінекей ешбір қателікке бой алдырған жоқ. Жарайсыңдар, қыздар. Бес бұрынды, мінекей синхронды түрде бірінің артынан бірі ілесе секіріп тұр. Ал жіптің қоспасында тұрған жігіттер де мінекей арқанды тамаша айналдыруда. Бүгін рекорд орнататын мүмкіндіктері бар. Уақыт қазір аяқталады. Дегенмен де әлде болса жаңылған жоқ Салауатты ұрпақ командасының қыздары. Әттігіне жаңа ғана айтыпты мінекей аяқтарына оратып қалды арқан. Иә, сонымен төрешіміз қырғыз шалынды. Салауатты ұрпақ командасының кезегі аяқталды. Судьи готовы. Команда готова по свистку.
Сонымен кезде Қызыл Жар ауданынан келіп отырған Байтерек командасына да келіп жетті. Мінекей Қызыл Жидегеге 5 бұрымдық қыз сәтті бастады, жарысты. Алда қалай өнер көрсететін уақыт таразылайды. Дегенмен де өздерін жақсы қырынан таныту үстінде. Мінекей 24-25 рет секірді. Әлде жаңылған жоқ, жарайсындар. Бірақ жылдамдықты арттыру қажет. Егерде Салауат Турпак командасын басы бозамыз деген ниеттер болса. Я, ғажап өнер көрсетуде. Бірақ арқанды босан ситуға болмайды. Ол аяққа оратылып кетуі әбден мүмкін. Мінекей айтқаным келді. Алғаш рет жаңылып отыр бұрымдылар. Байтерек командасы дебютант болса да жақсы өнер көрсетуде. Қабат деген ай. Уақыт аяқталды. В конкурсе «Скакалка» победу одержала с минимальным счетом 59-58 «Салатой Урпак» плюс 3 секунды. 59-58. Один балл и победа у другой команды. Продолжаем смотреть. Я чемпион! Телезрители, мы находимся сейчас на трибунах, и рядом со мной прекрасная девушка Кристина. Кристин, привет! Здрасте! Как дела? Хорошо. Тебе нравится наша игра? Очень. За какую команду ты болеешь? За Байтерек. А чего бы ты пожелала их соперникам, команде Салауат Урпак? Я бы пожелала... Не знаю. Правильно, ведь ты же болеешь за Байтерек, поэтому пожелай Байтереку победы. Пожелаю Байтереку победы и успехов. Спасибо тебе огромное. Ну что же, дорогие друзья, дамы и господа, мы продолжаем следить за нашей игрой вместе с Кристиной. Вперед победе! Вперед давай! Судьи готовы, команды готовы по свистку. Жарыстың басты өрешісі Михаил Дедов ысқырығын шалып кезекті турды бастауға рұқсатын берді. Бұл дөңгелек деп аталады. Мінекей Салауат Турпак командасы алға ұмтылып шықты. Эстафетаны келесі әріптесіне қалдырды. Екінші нөмірдегі бұрымды мінекей самокатпен екінші нүктеге жылдам жетіп дөңгелектің ішіне отырып артқа қайтып келе жатыр. Ал дәл осы тапсырманы Байтерек командасының ойыншысы сылбыр орындау үстінде сүреңсіз ойын өрнегін көрсетіп жатыр. Қайсын енді? Жеребе тастаудың қорытынсы бойынша мықты қарсылас қалегі отыр. Дегенмен де жан алысып, жан берісіп, тырысып бақса, алынбайтын қамал жоқ екені айдан анық. Ал Салауат Турпак командасы басындықтарын айқындай түсуде. Шаңғаптырып кетіп жатыр мінекей қарсыластарын. Аят деген ай. Байтерек командасының ойыншысы құлап қалды.
Дегенмен де тапсырманы сәтті орындап шыққан сыңайлы. Дегенмен де уақыт көрсетіп жатар. Кімнің жақсы орындап шыққан, ал кімнің қателікке бой алдырғандығын алдағы уақытта көре жатармыз. Ойыншылар алма-кезек ауысып жатыр. Уақыт бір орында тұрмай, сырғып өтіп бара жатыр, жылдам өтіп жатыр. Қазір эстафетада аяқталуға шақ қалды. Салауат Турпак командасы әлде болса алда. Қоссайсының қорытынсы бойынша бұл команда Байтерек командасынан алда тұр. Яғни секундтары молырақ. Бұл басымдық әрине 5-ші шешуші сайыста үлкен көмек көрсетеді. Ал Байтерек командасының ойыншылары на жылдамдық қажет, жылдамдықты арттыру қажет. Сонда ғана қарсыластарын қуып жете алады. Бұны ұғынғанмен қызыл жарлықтар бар, қолдарынан келген істеп бағуда аят деген айманеке Байтерек командасының ойыншысы қателікке бой алдырды. Өрескел қателік деуге де болады. Уақыттарды жоғалтып жатыр ғой енді. Салауатты ұрпақ командасы мінекей. Нағыз сайып қырандар. Сайын даланың сайып қырандар деп осы салауатты ұрпақ командасын айтуға болады. Өйткені тапсырманы жақсы орындап, мінекей бәрі сұғын алғашқы болып кесті. Бәрі келді жарайсындар Ақжар ауданының құрамасы. Үкілеген үмітті ақтап отсыңдар. Ал Байтерек командасы болса аят деген ай. Енді ғана бәрі сұғын кесті. Позади меня находится команда «Байтерек». К сожалению, они чуть-чуть медленнее, чем их соперники-оппоненты. Я думаю, мы с ними сейчас немного поговорим. Ну что, ребята, ребят, для того, чтобы выиграть, я знаю, что вам надо сделать. В первую очередь собрались, все ручки вперед выкинули. Надо повторять одно заклинание. Звучит оно так. Я чемпион! Я чемпион! Я чемпион! Я чемпион! Я чемпион! В конкурсе «Гигантское колесо» победу одержала команда «Салауды Урпак». Три бонусные секунды. Три бонусные секунды у команды «Салауды Урпак». Команда «Байтерек» собрались и поборолись за победу. Капитан команды «Байтерек» Данияр Абдрахманов. Біздің капитанымыз Абдрахманов Данияр. Ол себебі ол біздің командамыздың капитаны болуға лайық. Себебі ол бізге қолдай көрсете алады. Керек кезде. Ол бокс пен айналса және футбол, волейбол. Бокс пен айналысқандықтан ол осы ойында жеңіп шығады деп сенеміз. Данияр, әрқашан алға, мойыма да жасыма. Его соперник, капитан команды «Салауды Урпак» Ардақ Рахметұлы. Біздің капитан Ардақ, біз оны осы, оған біз сенім артып, біз топа шығып қойдық. Бізде Ардақ баскетболға және де күреске қатысады. Мұнда баскетболдың көмегі, біз мұнда доппен жүгіреміз ғой, сонда өте зор көмегі тиеді деп ойлаймын. Ардақ алға, осы ойыннан жаңылма. Всем тем, кто не прогуливал уроки истории древнего мира, а точнее древнего Рима, посвящается наш конкурс «Гладиаторы». Мы готовы. Готов. Я мне кит кос алыптын, кос капитанның сайысы. Один. Сайыс жаңағана басталып берді. Мінекей Данияр Абдрахманов алға шықты. Өйткені Ардақ Рахметұлы қателікке бой алдырып, өз жәшігінен аттап кеткен болатын. Сол себепті төреші
алғашқы ұпайды Байтерек командасының капитанына жазып берген болады. Некен есептен есті. Один. Жарыс жалғасуда, есепті үшке дейін жеткізу керек. Қай капитан үш рет жеңіске жетеді, сол ұпайды өз командасының қоржынына салып береді. Әзірге Тараз басы тен, қос алып бір-біріне дес берер емес. Қызыл бұрыштағы Байтерек командасының капитаны Данияр Абдрахманов 14 жаста. Бокс және де футбол спортменен алысады екен. Ал оның қарсыласы Салауат Тұрпақ командасының капитаны Ардақ Рахметолла 15 жаста. Ол баскетбол және күреспенен алысады. Дегенмен де мінекей. Палуанымыз жерге құлап қалды. Сәйкесінше есеп 2-1. Два, один. По списку, по списку. Жарыс жалғасуда, мінекей Ардақ өзінің есесін қайтармақ ниетте. Я, есеп теңескен секілді. Два, два. 2-2. Нормально себя чувствуешь? Нормально чувствуешь? По списку. Шешушис, кезек. Есеп 2-2. Кім жеңіске жетеді, мінекей. Қос капитанда дес берер емес. Екеуіне де ұпай аубадай қажеті. Әсіресе Қызылжар ауданының командасына. Өйткені олар артта келе жатыр, мінекей. Соққыларын қарша боратуда Данияр. Қарсыласына аяр емес. Салават Тұрпақ командасының капитаны Ардақ Рахметолла жеңіске жетті. В капитанском конкурсе «Гладиаторы» победу одержал капитан команды «Салтай Урпак». Три бонусных секунды. Ох и мощные ребята! Это программа «Я чемпион». У нас здесь только чемпионы! Последний конкурс остался. Думаю, что у нас больше шансов выиграть этот конкурс. Мы очень много готовились к этому конкурсу. Хоть и мы первый раз участвуем, мы надеемся на победу. Кого мы поздравим с победой в первой игре турнира? Кто пройдет дальше? Да откуда ж я знаю? Вот спросили бы об этом после нашей эстафеты. Большой финальной эстафеты! Соңғы 5-ші эстафета басталып кетті. Кезекті көп сайыз. Бұны әрине Салауат Тұрпақ командасы бастайды. Өйткені Салауат Тұрпақ командасы алдыңғы 4 конкурста жеңіске жеткен болатын. Сол себепті олардың уақыт көрсеткіші қарсыластарына қарағанда әлдеқайда басым. Мінекей Байтерек командасының ойыншылары да эстафетаға кірісіп кетті. Барлығын сәтті орнап жатқан секілді, бірақ жылдамдығын артыру қажет. Жанкерлері Байтерек командасын алға жетелеуде. Әттегенай, Байтерек командасы қателікке бой алдыру үстінен жәшікті айналып өту қажет. Олар бірінен соң бірін тастап кетіп жатыр. Бұны әрине төрешілер ескеретін болады. Сәйкесінше ұпайларда кемей түспек. Ал Ақжар ауданының келіп отырған Салауат Тұрпақ командасы болса, барлық тапсырманы сауатты орындап жатыр. Мінекі 5-ші нөмірдегі ойыншы қапшықты киіп алып секіре жөнелді. Жақсы ойын өрнегін көрсетіп жатыр. Мінекі жанкерлерде қолдап, қолпаштап барлық командаларды алға жетелеу үстінде. Байтерек командасы әрине сүреңсіз ойын өрнегін көрсетуде. Бұлар бұл жобаға алғаш рет қатысып отыр, оларды түсінуге болады. Ендігі
осы сайыста егерде жеңіліп қалса, келер жылда, келер жылға мықты дайындықпен келетіні сөзсіз. Бастысы жеңіс емес, бастысы жобаға қатысу дейді. Бұл осыны да ұстану қажет. Неге бұлар өз аудандарында жеңіске жеткен құрама. Осының өзі нағыз чемпион деп атауға болады. Нағыз батырға сай мінез танытуда Байтерек құрамасы әне-міне дегенше мінекей салуат тұрпақ командасы мәре сығын алға шығып алып кесті. Я, олар келесі ширек финалға жолдаманы еленгені сөзсіз. Ал Байтерек құрамасы болса мінекей. Тағы бір ойыншысы бар, мінекей екінші нөмірдегі ойыншы баскетбол добымен алып жәшіктерді айнала жүгіруде. Жылдамдықты арттыру қажет. Мұңайуға болмайды, бұл әрине спорт. Спортта бірі жеңсе, бірі жеңіледі. Оны оған түсіністікпен қарауға жет. Облыста 16 құраманың арасында өнер көрсету өзі қажап емес пе? Я, ойын аяқталды. Сонымен салуат тұрпақ командасы жеңіске жеткен секілді. Дегенмен де соңғы сөз төрешіде. Ну что же, все конкурсы позади. Я могу сказать, что через считанные секунды мы узнаем, кто же стал чемпионом в сегодняшней игре. Дорогие друзья, дамы и господа, позади меня команда «Салауты Урфак». Ну что, ребят, кто победил? Мы! Почему именно вы? Что, что? Кто ты? Я чемпион! Кто, кто? Я, құрметті көрермендер, біз сіздермен бүгін тартысты кездесудің куәгері болдық. Салауатты ұрпақ командасы мен Қызылжар ауданынан келген Байтерек командалары ширек финалға өтетін жолдаманы сарапқа салған болатын. Дегенмен де фавориттің аты фаворит, былтырғы маусымның күміс жүлдегерлері Салауатты ұрпақ басымдықтарын көрсеткен сыңайлы. Звезду «Я чемпион» по мнению судейского корпуса получает капитан команды «Байтерек» Даниил Абрахманов. Ал бүгінгі кездесудің жұлдызы «Байтерек» командасының капитаны Даниил Абдрахманов атанды. А победа в сегодняшней игре достается команде «Салауты Урфак». Первая игра, она сложная самая, ведь именно она задает настроение всему турниру. Я считаю, что сегодня битва была за звание чемпиона. Ну и кто чемпион? Кто чемпион? Кто чемпион? Кто чемпион? Чемпионами просто так не рождаются, чемпионами становятся. Нами движет не жажда прославиться, нами движет желание познакомиться. Нами движет желание быть здоровыми, нами движет желание быть ловкими. Мы поможем стране победами новыми, мы поднимем страну победами громкими. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион, нам другого не надо. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион, нам другого не надо. Наш девиз просто так не сидеть на месте. Наш девиз не сдаваться на волю судеб. Наш девиз мы команда, мы вместе. По-другому теперь уже точно не будет. По большому счету нам даже не важно, кто сегодня окажется на пьедестале. Мы боролись честно, боролись отважно. Мы огромной дружной командой стали. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион, нам другого не надо. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион.
Не расслабляйтесь, и мы приехали за победой, и мы вас порвем.